қызырғып жілеттін, көнке шаңға тебеттін, аққала жасап ойнайтын, қай мезгілде ойласындар? Аяз қысып, өрнек сызып, терезені тұрлайды, қарда омбығып, бет домбығып, балалар сырғанап ойнайды, кейде олып, кейде ұстырып, ұйытқып боран соғады. Достар, айтыңдаршы, бұл қай кезде болады? Сәлем! Балалар, Саят екеміздің көңіл күйіміз өте жоғары. Өткені қыс басталды. Күннің суығына қарамастан, асыр салып, шанамен сырғанап, қыздарға қар лақтырып ойлайтын күндер келді. Қой, оны жарамас. Мерей, біз қай елде тұрамыз? Қазақстан Республикасында. Қазақстанның ел ордасы қай қала? Астана. Елбасымыз кім? Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Рәміздерімізді білесің бе? Әнұран, ту, елтаңба. Бұны неге сұрағанымды енді түсіндім. Қыс алғашқы күні, 1-ші желтоқсан, қазақ елі үшін орны бөлек мейрам. Дәл осы айтулы күн тәуелсіз елімізде елбасымыз Нұрсұлтан атамыздың құрметіне тұңғыш президент күні деп белгіленген. Ауыр күнді артымызға тастауы, қиын сәтте қиындықтан қашпауы, тілім дінім ұлтым қайта көгерген елбасымыз нұрағанын бастауы. Естімейік енді елдің жылағанын, қайта құлап бостандық сұрағанын. Абылайдың жолымен алға басқан, құт болсын, нұрлы жолы, нұр ағаның. Ендеше біз бүгінгі хабарымызды елі сүйген ербасымызға арнайық. Біз сенімен толықтай келсеміз, солай емес пе, достар? Сіз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев туралы не білесіз? Жалпы, ол кісі туралы айта берсек, қаусылмайтын әңгіме, ерен еңбегін сағаттап, тәулік бойы тіптен апталап айтуға болады. Оныңыз рас. Осы орайда біз Нұрсұлтан ата жайында дайындаған арнайы берне материалымыз бар. Назарымыз экранда болсын. Нұрсұлтан Назарбаев 1940 жылы 6 шілдеде Алматы облысының Қарасай ауданына қарасты Шамалған ауылында Әбіш пен Әлжанның отбасында дүниеге келген. Еңбек жолын 1960 жылы Теміртау қаласындағы Қарағанды металлургия комбинатының қатардағы жұмысшы болып бастап, домна пешінің аға газдаушына дейін жолдан өтті. Қазақстан Республикасының елбасына дейін көтерілген Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осындай тамаша жетістіктер деңгейіне бірден қол жеткізген жоқ. Кішкентай кезінен бастап, түрлі қиындықтардан бастан кешті. Соның бірі бала кезінде бірнеше шақырым жердегі мектепке қыстың қарлы бораны мен күздің қара суығына қарамастан таңның атуына күтпестен мектепке қатынаған сәтін айтсақ та болады. Алдына қойған мақсаты айқын, адамдар не нәрсе болса да жеңіп, сол мақсатына жететін біз осы атамыздың жасап жатқан айшықты да айқын жұмыстарынан аңғара аламыз. Білесіндер ме, ол кісі оқуға зерек әрі өнерлі болған, домбыра шертіп, баян тартып, керемет ән салған екен. Мектепте қоғамдық жұмысқа да белсенді араласқан. Әлемге аса құштарлығын білетін, туған туыстары оған үнемі кітап сыйлаған. Әсіресе үлкендер айтатын, ежелгі аңыздар мен бабалардың наным сенімдері туралы әңгімелерді ықыласпен тыңдайтын болған екен. Білімге деген құштарлығы балалық шағымның Аспаны фильмінде тайда таңба басқандай анық суреттелген. Еңсеңді көтер. О! Үнжырған түсірме иығын тұтыста. Жарайсың болам. Дұрыс тапыста. Балалық шағымның Аспаны фильмі 2011 жылы жарыққа шықты. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті
ұлт лидері Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың балалық шағы, есею жолдары туралы туынды фильм желісі елбасымыздың әділеттің ақ жолы ғасырлар тұғысында Евразия жүрегінде кітаптарының негізінде жасалған көркем туынды басты кейіпкердің дара болмысын қайраткерлік мінезінің қалыптасуын алғашқы табыстарын үкілеген үміті мен асыл арманын баян етеді. Бас кейіпкер бала Сұлтан ұшқыш болуды армандайды. Мектеп бітірген жылы Киев азаматтық авиация институтына оқуға да түседі. Алайда тағдыр жолы оны басқа биіктерге бастайды. Көрермендердің үздік бағасын алған тамаша туындының режиссері Рүстем Әбдірашев ұмытылмас сәби Сұлтанның бейнесін сомдаған Елжас Әлпеев. Неткен ғажап десеңші, менде біздің президентіміз сынды алты алашты ауыз мағаратып әлемді мойындатқан кемеңгер басшы болсам ғой. Әй, бірақ ол үшін ойын ойнаудан, мультфильм көруден бас тарту керек шығар. Сабақты жақсы оқып, түрлі үйірмелерден де қалмау керек. Бүгін бізге өнерлі бүлдіршін келіп отыр екен. Студиямызға шақырайық. Сәлем! Сәлем етсіндер ме? Өнерлі деп естіп жатырмыз. Талабына нұр жаусын. Рахмет. Бәрекелді, жасым нешеде? Жасым сегізде. Өскенде кім боласың? Өскенде әнші боламын. Қонақты сұрақтың астына ала бергенше, өнерін тамашалайық. Аламда келемін, кереметін көремін. Таулары мен бауларын тамашалай беремін. Ағау, бес-берес белдерің, мөлдіреген көлдерің, желбіреген гүлдерің ғажап. Ашық, арайланған аспанның, алтын нұрын шашқаны. Алатаудай асқары жүрі ең жерім бақыттымыз сен барда сенен артық жер бар ма қасиетім киелім ерікті елім алты бақа мекен сені мақтан етемін басымды мен иемін желік жайлауы қолға толы қойнауы мереке мен береке таусылмаған тойлауы ағау бес-берес белдерім мөлдіреген көлдерім желбіреген гүлдері ғажап ашық арайланған аспанның алтын нұрын шашқаны Алатаудай асқарым жүрі ең жерім бақыттымыз сен барда сенен артық жер бар ма қасиетім киелім ерікті елім алты бақа мекен сені мақтан етемін басымды мен иемін
Талабыңа нұр жаусын. Биік белестерден көріне бер. Сау бол. Сау болыңдар. Жалпы барлық бала елбасына қарап бой тізеді десем, артық айтқан мемес шығар. Әй, бірақ бәріне президент болу қайда? Бір дегенім білім, білімсіздің күнін. Екі дегенің елің, елің мәңгі менің. Үш деген үміт, үмітпен зілімін күліп. Төрт дегенім туым, тәуелсіздік зылым. Бес дегенің береке, бірлік пен береке. Алты асқар таларына туған еріне қорған. Жеті желкенге мінеміз, сегіз отанға сенеміз. Тоғыз тұңғыш ел басын, көрсеткен еліне жол басын. Саят, біз екеуіміз ел басы жайлы әңгімелердің қызығына батып, уақыттың өз мәресіне таяп, қалғанын байқамайда қалыппыз. Ал біздің кішкентай көрермендеріміз мультфильм көре алмай қалатын болды. Есесіне олар бүгінгі хабарымыздан көп пайдалы мағлұматтар алды деп санаймын. Хабар соңында көңіл жадыратар әсем әнін тыңдайық. Көріскенше, күн жақсы. Сау болыңдар.